Тазалық, мейірімділік акциялары және қоқыс бақтары. Бірге таза Қазақстан экологиялық челленджіне шықуы бойынша 350-ден астам адам қатысты. Олар 200 қап қоқыс жинап, 1000 шаршы метр аумақты тазартты. Облыс мектептерінде жыл сайын экология және білім министрлігінің бастамасымен ұйымдастырылған экосағат акциясы өтуде. Биылғы жылы 400 жаңа қоқыс алаңдары орнатылып, 140-ға жуығы жаңартылды. 2019 жылы қала көшелерінде қосымша 8 контейнер орнатылды.